Ассаламу алейкум, арха журты, эфирде бірінші қарағанда телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Қайрат Айдашев. Бүгінгі жаңалықтардан көретіндеріңіз. Бүгін Жезқазған қаласынан 150 шақырым жерге Союз ТМА-12М ғарыш кемесінің капсуласы қонды. Қарағанды облысында пәтерлерден қуудың жаңа толқына етек алды. Қарағандыда дзюдодан халықаралық дода басталды. Союз ТМА-12М ғарыш кемесінің капсуласы бүгін таңертең Астана уақытымен 8:30 шамасында Жезқазған қаласының оңтүстік шығысына сәтті қонды. Ғарыш кемесінің капсуласымен жерге ресейлік ғарышкер Александр Скворцов, Олег Артемьев және ақш астронавты Стивен Свонсон оралды. Шаһарымызға келген қонақтарды қарағандылықтар Сарыарқа әуежайынан құшақ жая қарсы алды. Союз ТМА-12М ғарыш кемесі Байқоңырдан 2014 жылдың мамыр айында шырылған еді. Капсула Астана уақытымен 8:23-те Жезқазғанның оңтүстік шығысынан 148 шақырым қашықтықтағы далаға келіп қонған. Қазіргі уақытта ғарыш станциясынан ғарышкерлер аман-есен оралды. Жерге қонған барлық үш ғарышкердің денсаулықтары қалыпты, көңіл-күйлері де жақсы. Ғарышкерлерді Сарыарқа әуежайынан күтіп алуға арнайы келген облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков олардың ғарыштан жерге оралуларымен құттықтап, табан еңбектерін бағалайтынын жеткізді. Во-вторых, волнительно само по себе. 170 тәулік бойы ғарышта қарышты еңбек атқарып келген үш ғарышкерінде еңбегін бағалаймын. Әрине, оңай емес. Қарағанды облысы әрқашан да қолдау білдіреді. Ғарышкерлер орбитада 169 күн 5 сағат 6 минут уақытын өткізді. Капсуланың қонудағы қауіпсіздігін 200 әскери жауынгер 14 Ми-8 тікұшағы, 3 Ан-12 және Ан-26 ұшақтар қамтамасыз етті. Жарты жыл өмірлерін басқа әлемде өткізіп келген ғарышкерлер 52 ғылыми жобамен айналысқан көрінеді. Өздеріне деген қошеметтен жүздері нұрға толы ғарышкерлердің ұзақ мерзім саяхаттан шаршағандары да көрініп тұрды. Біз осы уақытқа дейін 52 жобаны жүзеге асырдық. Ішінде маңыздысын бөлуге болмайды. Себебі барлығының да өз ерекшеліктері бар. Сәл уақытты нығып күш жинап алайық. Барлығын реттейміз. Оларды күтіп алуға Байқоңыр ғарыш айлағының жетекшілері мен бірнеше ресей авиациясының өкілдері болды. Ғарышкерлердің облыс әкіміне сыйлаған қаламыздың туы да жақын күндері қала мұражайының төрінен орын алатын болды. Сонымен қатар өздеріне қонақжайлық танытып, қошемет көрсеткен қарағандылықтарға алғыстарын білдірді. Біз өте қуаныштымыз осылай бізді күтіп алып жатқанына. Облыс әкіміне алғысымыз шексіз. Сол кісінің басқаруымен капсуладан бізді шығаратын арнайы құтқару жұмыстары қарқынды жүрді. Жезқазған қаласынан тікұшақпен Сарыарқа әуежайына жеткізілген ғарышкерлер жақын арада Ресей аэродромына жеткізілмек. Жаңа экспедиция құрамы ғарышқа 26 қыркүйекте ұшатын болды. Құрамында Александра Самокутяев, Елена Серова және НАСА астронавты Барри Уилмерлер Союз ТМА-14М кемесімен Байқоңырдан аттанбақ. Мақсат Бисенаев, Шалқар Алтынбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші қараған телеарнасы. Қарағанды облысында пәтерлерден қуудың жаңа толқыны етек алды. Кезінде қаңырап қалған пәтерлерге әкімшіліктің рұқсатымен қоныстанған тұрғындарға бұрынғы қожайындары табылып жатыр. Сол жүйеміздегі олқылықтарға байланысты осы кезге дейін баспана паналап келгендер далада қалуға мәжбүр. А когда он приезжает и стоят пластик, стоит дверь, он говорит: «Все, выходи, квартира моя». Наталья Попова остан 12 жыл бұрын қаңыраған бос үйге әкімшіліктің бұйрығымен кірген екен. Сол аралықта үйіне күрделі жөндеу жұмыстарымен бар қарызын төлеген. Енді жаңа өмір бастамақ болған отбасының шырқын бұрынғы қожайындар келіп бұзыпты. Аяғасынан пайда болған үйелері тіпті сотта да жеңіп жанияны өз баспаналарынан қууда. Алайда Наталья оңайлықпен берілмейтінін айтады. По 20 лет не ухаживают. 20 жылдан бері пәтерлеріне ие болмағандарды сот қалай қолдап отыр. Барлық ауыртпалықтарды жеңіп, құлауға шақ тұрған үйді шатырлаған бізді шығарып жіберіп отыр. Бұл әділетсіздік қой. Дәл осы оқиғадан соң парламент депутаты Мұхтар Тінікеев өз пәтерлерін 5 жылдан аса уақыт қараусыз қалдырған қожайындардың құқығын жою керек дейді. Ал жоғары сот төрағасы болса, бұл жақсы баспанадан пайда көруші жемқорлардың ісі дегенді алға тартты. А почему люди, прожившие в этих квартирах 20-25 лет? Неге бір үйде 20-25 жыл жасап жатқан отбасылар ортадағы пайда құмарлардың кесірінен далада қалуы тиіс? Ең қызығы қарыз өтеліп, жөнделгеннен соң пайдалы болады олар. Неге? Наталияның үйіне сот орындаушылары бұдан бұрын бірнеше рет келіп мазасын қашырған екен. Алайда бүгін жазықсыз отбасын қорғаштайтындар болды. Имеем мы такое право. Біз өз құқымызды қорғаймыз. Келеңсіздіктің шешімін таппағанша қоймаймыз.
90 жылдардың басында қала тұрғындары баспанасын тастап тіпті тұтас бірнеше ықшамауданды қаңыратып кеткен еді. Ол кезде қираған тұрғын үйдің моншалықты бағасы шарықтайтын ешкім білмегенде. Бүгінде Қарағанды облысының сот орындаушыларының қолында 200-ден аса пәтерден шығару туралы құжаттар бар көрінеді. Бұл баспаналар бар екенін естеріне түсірген қожайындар ғана. Өкініштісі сол, соттағылар бүтін бір отбасын қаңғыртып, жоғалған пәтер иелеріне бұрынғы үйінің есігін айқара шуында болып отыр. Мы добивались, митинговали, добились изменения судебной системы, а сами остались за бортом. Гүлназия Мирханқызы, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда көшеге ат беру және ауыстыруға қатысты кезекті қоғамдық тыңдауда кеншілер өңіріне еңбегі сіңген 12 азаматтың есімі бір ауыздан қолдау тапты. 200-ден астам жиналған жұртшылық қазақ халқына өлшеусіз із қалдырған тұлғалардың аты тек күнгейге ғана емес, Қазақстанның кез келген қаласының қақ ортасынан ойып тұрып орналатын арыстар деп сендірді. Қарағандының іргесінде орналасқан жаңа күнгейдің 12 көшесіне ат беру осыдан 3 ай бұрын қозғалған еді. Алдыңғы тыңдауларда келмеске кеткен кеңес дәуірін аңсаушылар жаңа есімдерді беруге қарсы шыққанда болатын. Ал кезекті отырыста залға жиналған 200-ден артық тұрғындар елесінде елеулістерімен қалған азаматтарды бір ауыздан қолдап шықты. Оның ішінде Шыңыраудан қазына шығарған шахтер де, қалам ұшқыр әдебиетшілер де, есепші мен құрылысшылар да ұсынылды. Алдарыңыздағы тақтайшада қаншама осы елге, қазақ халқына өлшеусіз еңбек сіңірген адамдардың жемісті еңбектерінің нәтижесін қаншама ұрпақтары халқы алдарыңызда паш етіп жатыр. Бұл кісілер тек қана күнгейден емес, Қазақстанның кез келген қаласынан ойып тұрып көшесінің ортасынан орын алатын кісілер. Ал қазақ балалар әдебиетінде көп еңбек сіңген Жақан Смақовты бүкіл қарағандылық филологтар қолдайды. Одан соң бірнеше аудандық партиялардың хатшысы болып, қала құрылысына атсалысқан Кәрібош Шектібаевтың өз ұрпағы келіп сөйледі. Айта кетейік, ұсынылған 12 көшенің бірі Қарағанды қаласының әкімі Нұрлан Әубәкіровтің атасы Жұмаш Әубәкіровке бұйырды. 8 медальді соғыс ардагері кезінде шаһардың құрметті азаматы болған көрінеді. Жұмаш Әубәкіров 1920 жылы Телімін ауданы Өгістау ауылының тумасы. Ұлы Отан соғысының ардагері, Қарағандының дамуына үлкен үлес қосқан азаматтардың бірі. Келісіп пішкен тон келте болмас, енді халықпен бірлесіп қойылған көшелердің жарығы сөнбей, ауласы таза боларына сенім мол. Гүлназия Мирханқызы, Қайрат Рашитов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, көгілдір экраннан алыстамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль, сауда белгілермен. Торговая марка Галвин представляет. Эконом-серия профиль Галтек 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60-й серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль Галвин 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета профиль Галвин выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки Galvin и Galtec не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль Galvin. Морозостойкий, надежный, прочный. Елімізде тәуелсіздік алғалы 23 жыл өтсе де мемлекеттік тіл өз мәртебесін толық ала алмай келеді. Басқа аймақтар өздерінше әрекет жасап жатқанмен біздің облыс қала әкімшіліктеріндегі бірде-бір ресми жиналыстар қазақша өтпеген. Себебі әкім қаралардың кейбіреуі не мемлекеттік тілді білмейді, немесе немқұрайлы қарайды. Бұған жауапты мемлекеттік мекеме тілдерді дамыту департаментінің өзі тиісті шара қолдануға қауқарсыздық танытып келеді.
Қарағанды облысында жабылып қалған қазақ тілі қоғамы 2 жылдан бері қайтадан жұмысын бастаған. Мекемеге ешқандай қаржы бөлінбесе де, тек тіл жанашырларының қалауымен жұмыс жүргізіп келеді. Мамандардың айтуынша, қаламыздағы ономастикалық атаулардың негізі орыс тілінде аталады. Қасқырға қой бақтырғандай, қазақ тілін дамыту тиіс. Әкімшіліктегі жауапты шенеуніктердің өзі қазақ тілін білмеген өкінішті дейді облыстық қазақ тілі қоғамының төрағасы. Ауылдың барлығында қазақша сөйледі ғой. Енді болар келеді тағы мен жерден мінекей қазақша ештеңе жоқ. Ең облыстың ішіндегі мен көп облыстармен сөйлестім, барып аралап жүрім. Ең нашары осы біздің Қарағанды облысы. Біздің қаланың бізді қарайтын орынбасары орыстың әйелі. Ол қазақша білмейді. Қазақша жанында ашылмайтын шығар. Сонымен қатар мемлекеттік тілді мемлекеттік қызметкерлер білу қажет деген президенттің тапсырмасы да бар. Шенеуніктер арнайы мемлекеттік тілде тест те тапсырады. Дегенмен елбасының жарлығы ескерусіз қалуда. Бұрынғы облыс әкімі Әбілғазы Құсайынов әкімшілікте жиынды қазақша өткіземіз деген уәдесі әлі күнге орындалмай келеді. Өкінішке орай біздің осы облысымыздағы мынау департамент басшылары да, басқарма басшылары да көбісі мына мемлекеттік тілді өз деңгейінде білмейді, өз деңгейінде ойларын жеткізіп айта алмайды. Біз мынау нелерде осы отырыстарда, комиссияның отырыстарында сұрақ қоямыз, қазақша қоямыз өзіміз. Қазақ тілінде, бірақ соған көбінесе орысша жауап аламыз. 2020 жылға қарай 100%-ға жуық Қазақстан азаматы қазақ тілін білуі тиіс. Бүгінде мемлекеттік тілді игеруде арба мен қоян қуғандай тірлік етіп келе жатқан дүбәра жұртқа ол кезеңде 100% тілді меңгеру арман болып қалатын сияқты. Мысалы Астанада аялдамалар қазақ тілінде аталады, ал бізде кондукторлардың өзі қазақша түсінбейді. Техникалық жоғарғы оқу орындарында қазақ тілінде қосымша ізденетін материалдар жетіспейді. Өндіріс ошақтарының қолданыстағы тілі орыс тілі болғандықтан студенттер де ресми тілде оқуға тырысады. Қаламызда жұмыс істейтін шетелдік компаниялардың көпшілігі құжаттары мамандары тек орыс тілінде сайрайды. Қарағанды еліміздің географиялық орталығында орналасса да қазақ тілінің ұйытқысы бола алмай келеді дейді мамандар. Тест тапсырғанда обязательно қазақ тілін білу керек. Это решение послания президента, поручение президента, поэтому поручение президента обязательно должны исполняться. Облыстық тілдерді дамыту департаментінің басқа құзырлы органдар сияқты заңдық талаптарды орындамағандарды жауапқа тартуға ешқандай құзыреттілік берілмеген. Сонымен қатар, бұрын департаментте 100-ге тарта маман жұмыс істесе, қазір 10 шақты ғана адам қалған. Жергілікті аудан қалаларда бөлімдерде жоқ. Көшедегі қазақша жарнамалар орыс тілінен сауатсыз аударылып, кейбір жекеменшік мекемелердің маңдайшаларындағы атаулар өзге тілде жазылады. Үкіметтің миллиондаған қаржысы желге ұшып жатқанымен, нақты тілді меңгеруге заңдық талаптар жоқ дейді облыстық тілдерді дамыту департаментінің қызметкерлері. Жәнібек Наров, Айдын Жақан, Бақтияр Оспанов, бірінші қараған тілдеріңіз. Жас отанның жастар ауылға жобасы аясындағы кеңес орталығының жұмысы оң нәтиже беруде. Қазіргі таңда қаламызда бұл игі шара қарқынды жүргізіліп жатыр. Жалпы облыс бойынша қолға алынған жобамен жақын күндердің өзінде жүздеген жас қажетті орталықтың көмегіне жүгінген. Бұл шара Қарағанды облысының жастар саясаты мәселелері жөніндегі басқармасының жас отан жастар қанатымен бірлесе атқарып жатқан істері. Жастарды еңбекке тартумен қатар тұрғын үй мәселелерін шешуге көптеген ақыл кеңес беретін орталықтар қаламыздың халық басым жүретін көшелерінде орналасқан. Кеңес орталығына көңіл аударушылардың саны күн сайын артып жатқан көрінеді. Өзінің пайдасын беретін жұмыс және де осында кеңес орталығы Нұр Отан партиясымен бірлесіп осы шығыс базарында да жұмыс істеп жатыр, күнделікті жұмыс істейді. Сондықтан да мейлінше бізге хабарласқан жастар саясына хабарласқан жастарды мейлінше көмектесіп, оларды тұрғын үймен қамтамасыз етуге немесе жұмыспен қамтамасыз етуге жолдарын көрсетіп, өздеріміздің ақыл кеңесімізді берудеміз. Жастар ауылға жастарға кеңес беру жобасы аясында кеңес орталығы қала көшелерінде, сауда орындарында халық игілігі үшін еңбек етуде. Жастар арасында жастарды әлеуметтік қолдау іс-шаралары туралы ақпараттық насихаттау жұмысына жастарды белсене атсалысуда. Шара аясы мемлекеттік жастар саясатын жүзеге асырудағы басымдық бағыттарды жастар санасына сіңіруге бағытталған. То, что люди интересуются, особенно молодые люди. Мұнда жастар қаптап келіп жатыр. Кәсіпкерлікпен айналысқысы келетіндер де бар араларында. Басты мақсатымыз жастарды жұмысқа орналастыру және шағын бизнес ашуына көмек көрсету. Әрине, бұл бастама өз нәтижесін берерне сенімдіміз. Кеңес орталығы жұмысын әлі де болса жалғастырмақ. Екі қолға бір күрек іздеген жастарға бағдар беретін орталыққа болашағын ойлаған әрбір жастың бас сұққан абзал. Мақсат Бесенаев, Айдын Жақан, Бақтияр Оспанов, бірінші қараған телеарнасы. Жаңалықтарымызды одан әрі жалғастырамыз. Құрылыс елді мекенінің еркін күрестен жаттықтырушысы Серікбай Нұрмағанбетов Сербияның Белград қаласында ардагерлер арасында еркін күрестен өткен әлем біріншілігінде күміс жүлдені қанжығасына байлады.
Ол 69 келеде бағын сынап тек Ресей елінің палуанына есе жіберді. Серікбай Нұрмағамбетов құрылыс елді мекенінде 2 жылда дене шынықтыру пәні мұғалімімен еркін күрестен жаттықтырушы қызметін атқаруда. Ол Сербияда өткен әлем біріншілігіне қатысып, 69 келі салмақ дәрежесінде 2-ші орын аласты. Бұл турнирға 40 елден жиналған 300-ден астам бозкілем шеберлері қатысып, жалпы командалық 1-ші орынды ресейлік команда қанжығасына байлады. 10-20 жасында жаңағы бүйрегіме операция алып, кішкене уақытты создырып алдым, бірақ спортты тастаған жоқпын, еркін күрес тастаған жоқпын. Осы спорттың арқасында, еркін күрестің арқасында денсаулығымды түзеп, мен қазіргі жағдайда үлкен жетістікке жеттім деп ойлаймын. Серікбай Нұрмағамбетов құрылыс ауылына келген 2 жылдың ішінде өңірдің спорты дами бастады. Мектеп қабырғасындағы спорт залдың құрылысы күрделі жөндеуден өткізіліп, еркін күрес бөлімшесі ашылды. Ағымдағы жылдың мамыр айында бұл спорт кешенінде аудандық сарыарқа барысы жоғары деңгейде өткізіліп, ауыл жастары жалпы командалық 1-ші орынға қол жеткізді. Нұрмағамбетов Серікбай Қарсақұлы осы біздің мектебімізде 2012 жылдан бері осы 2 жыл істейді. Сол 2 жылдың ішіндегі жетістіктері балаларымыз еркін күрестен облыстық, аудандық жарыстарда 2 жыл бойы жүлделі орындарда болды. Балқашқа облыстық жарысқа барып келді. Бұл ауылда қазірдің өзінде жаста болса бірнеше турнирларда топ жарған Алдияр Дүйсенбеков сияқты палуандар дайындалады. Олар да жаттықтырушы сияқты өз өңірінің абыройын асқақтатып жүр. Мен Серікбай мұғалімге рахметімді айтам. Осындай спорт залды бізге нет бергеніне, бізді дайындап жатқанына және де Серікбай мұғалімнің арқасында осындай бізді күреске үйретіп, жүлделі жарыстарға апарғанына және де сол жерде орын алғандарының Серікбай мұғалімнің арқасы. Сербияда өткен әлем біріншілігінің күміс жүлдегері Серікбай Нұрмағамбетов 2016 жылғы ардагерлер арасында өтетін олимпиада ойындарына қызу дайындығын бастады. Талғат Қалиұлы, Қайрат Рашитов, Асылхан Амантаев, 1-ші қараған телеарнасы. Дзюдо спортынан жастар спорт кешенінде спорт ардагерлерінің жүлдесіне арналған халықаралық турнир тұсауын кесті. Дүбірлі додада 1994-95 жылы дүниеге келген жастар бақтарын сынап, 8 салмақ дәрежесі бойынша жүлделерге таласпақ. Сонымен қатар халықаралық жарыста Ресей, Өзбекстан, Қырғызстан палуандарымен бірге республикамыздың 6 облысының өкілдері де өнерін көрсетеді. Жастар арасында халықаралық турнир қатарынан 6 рет өткізіліп, 140-тан астам палуанның басын қосты. Олардың арасында әлемдік ареналарда атай солған шеберлермен бірге спорттық жолын енді бастаған палуандар да бар. Айта кету керек, биылғы жарысқа Азия дзюдо федерациясы қолдау көрсетіп, жеңімпаздарға арнайы сыйлықтарын дайындап қойған. Қазіргі бүгінгі күнге қатысып жатқан 140 адам қатысып жатыр. Әлі ертең бар, 3-ші күн бар. Соның ішінен біздің Қарағанды балуандар күресіп жатыр. Ресейден келген әлем 2 дүркін әлем чемпионы күресіп жатыр. Жарыстың 1-ші күні Кеншілер шаһарының палуандары үшін олжалы болды. Қыздар арасынан Айгерім Төреғожина алтыннан алқа тағынса, 55 келіде Аулайхан Шаратов қола жүлдені қанағат тұтты. 55 килограмм салмақ дәрежесінде күрестім. Өзбек балуандарға финалға шығып кетті. Сәл салмақ қуып шаршаңқырақ болдым. Бұйыртса келесі чемпионатқа дайындаламыз, ала аласа. Неше сұхбат келді? 4 сұхбат кірсадым. Астана, Шымкент, Тараз балуандарымен күрестім. Халықаралық жарыстың қорытындысы 13-ші қыркүйек күні белгілі болып, жеңімпаздар мен жүлдегерлер арнайы сыйлықтармен марапатталады. Талғат Қалиұлы, Қайрат Рашитов, Асылхан Амантаев, 1-ші қараған телеарнасы. Бүгінгі айтар өзекті мәселелер осындай болды. Егерде қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізмен қоштасамын, амандықта жүздескенше ағайын.